Петропавлда балабақша қызметкерінен туберкулез анықталды. Қауіпті жұқпалы дерт мемлекеттік бөбекжайдың медбикесінен табылған екен. Ең сорақысы туберкулездің ашық түрімен ауырған әйел бүлдіршіндермен емін еркін байланыста болған. Ал ата-аналардың айтуынша балабақша басшылығы бұл жайтты жасырып қалуға тырысып, мектепке дейінгі білім беру мекемесінде түскі уақытта дезинфекциялық тазарту жұмыстарын жүргізген. Содан кейін ұл-қыздар бірінен кейін бірі ауыра бастады дейді ашулы ата-аналар. Балдаурен балабақшасының медициналық қызметкерінен туберкулез анықталғаны осыдан 2 күн бұрын белгілі болған. Бірақ ата-аналар жайсыз хабарды бүгін ғана естіпті. Айтуларынша қауіпті вирус ошағына айналған орында 300-ден артық баланың тең жартысы жүр. Ол қыздарымыздың денсаулығына алаңдаймыз деген ата-аналар бөбекжайды карантинге жабуды талап етеді. Ну, бірақ та енді осындай открытие болғаннан кейін бүгін жау керек қой бұл сайтта. Жоқ, бұл откровенно жұмыс істеп отыр бұл сайт дальнейшем уже. Бүгін көп группалардың тең жартысы келген жоқ. Bizim grupağa mesela 9-cı topqa eşine aytılğan joq. Ata-analardың aşuğın tuğızğanı bildirşinder balabaqşada bolğanda dezinfekciyalıq jumıstar jürgizilgen, biraq ol turalı eşkimge eskertilmepti. Osılayşa balalarımızdıñ densaulığın qaterge tigip otır deyt. Keşe künü boyu ol zatpen demalğan kibirniñ balları birden awırıp qalğan, yağni bildirşinderdiñ közderi qızarıp беттері бөртіп кеткенін айтады. Оқ не қылған жағдай? Заведующий қайда қараған? Ол кісі неліктен жұмыс жасап жатыр? Сондай немен? Сан книжканы ол кісі қалай өткен? Ал туберкулез анықталған медбике бұған дейін пневмониямен ауырған екен. Сегодня в детский сад пришло. Осыдан бір ай бұрын медбикенің баласы ауырып, ол сонымен үйде отырған, кейін өзі пневмониямен ауырып тұрса да жұмысқа шықты. Айтуынша дәрігерлер жұмысқа шыға беруге болады деген. Балабақша қызметкері бір аптадан бері емделіп жатқанын айтады. Яғни 7 күннен бері бөбекжайға келмеген ал тазалық мамандары дезинфекция жұмыстары талаптарға сай жүргізіліп дейді. Приехали, провели дезинфекцию. Дезинфекция балалардың бөлмесінде жүргізілген жоқ. Яғни бүлдіршіндерді оқшаулап тастады. Сондықтан балалардың денсаулығына еш қауіп төнбеуі тиіс. Ал демалыс күндері балабақшаны түгел тазалаймыз. Бұл жағдайдан кейін дәрігерлер балабақшадағы барлық бүлдіршіндерді жаппай тексермек қажет болса жұқпалы дертке қарсы екпе кетіндерін айтады. Бірақ бөбекжай карантинге жабылмайды. Ал облыстық білім басқармасы бұл жағдайға қатысты қызметтік тексеру жүргізілетінін айтады. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, информ бюро, Солтүстік Қазақстан облысы.